Қайырлы күн, 6-шы сынып оқушылары. Бүгінгі видеода English база оқулығының students бүгін түсіндіріп беретін боламын. Яғни бізде бүгін 62-63 беттер талқылайтын боламыз. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп алайық, иә? Бірінші, exercise 1, answer the questions with a partner. Сұрақтарға қасыңдағы досыңмен жауап бер дейді, иә? Енді бұл жерде бірінші where do you go after school? Мектептен соң қайда барасың дейді. I go after school in swimming pool. Мен мектептен кейін жүзуге барамын деп мысал ретінде жаздым. Екінші, when and where do you meet your friends? Сен достарыңды қайда және қашан кездесесің дейді, иә? I meet my friends in my flat at the weekend. Демалыс күндері мен достарымды үйіме шақырамын деді, иә? Үйімде кездесемін дедік. Үшінші, what do you do with your friends? Сен достарыңмен не істейсің? We play PlayStation and do our homework. Біз PlayStation ойнаймыз және де үй жұмыстарын бірге жасаймыз деп жаздым. Екінші, exercise 2, listen to the dialogue. Диалогты тыңда. Can Tina go to the shopping center on Saturday? Жексенбі күндері Тина шоппинг жасай алды ма дейді. Осы сұраққа жауап береміз. Can Tina go to the shopping center on Saturdays? Yes, she can. Деп жауап береміз. Келесі үшінші жаттығу exercise 3. Complete the dialogue with key phrases, then listen and check. Мына жерде бізде key phrases деген тіркестер берілген сөздер, соларды диалогқа жазуымыз керек. Бірінші, are you busy this afternoon? Сен бүгін кешке босың ба дейді. Yes, I've got basketball practice. Я, менің баскетбол жаттығуым бар дейді. Екінші, do you want to the cinema after school? Сен мектептен кейін ертең киноға баруға қалай қарайсың дейді. Үшінші, no, Kate, sorry. Кешір, Kate, бос емеспін. I've got матч, менің матчым бар дейді. Төртінші, that's a pity. What about Saturday afternoon then? Одан кейін жексенбі күні ше деді. Sounds good, text me later, okay? Жақсы болатын сияқты. Одан соң жазмаған жарайма дейді. Келесі, төртінші жаттығу exercise 4, listen to 3 dialogues. Диалогты оқы дейді. Which questions and answers do you hear? Қандай сұрақтар мен жауаптарды естідің дейді, иә? Яғни төртінші жаттығуда біз сәйкестендіреміз. Are you busy this evening дейді. Яғни бұл жерде be болады. Yes, I've got a lot of homework дейді, иә? Екінші, do you want to go for a run tomorrow? Яғни C болады. No, sorry, Ben, I can't дейді. Келесі, what about Friday evening then? Жауап D болады. Sounds good, text me later. Одан кейін, what are you doing this weekend? Яғни жауап A болады. I'm going to town with Nelly. Яғни мен бұл жерде төртінші жауапты жазуымыз кетпін оқушылар. Төртінші жауапқа A деген жауапты жазып қоямыз. Келесі, бесінші жаттығу exercise 5. Бұл жерде біз төртінші жаттығудағы көкпен жазылғандардың орнын ауыстырып, басқа сөзбен новыйдан диалог құрасақ болады. Бесінші, алтыншы жаттығулардың жауабы бір болады. Яғни осы диалогты жаза қоямыз. Келесі, 63-ші бет. Exercise 1. Read the text model text and answer the questions. Бұл жерде текстті оқы және сұрақтарға жауап бер дейді. Бірінші текстті оқимыз. Hi, I'm very happy that you are coming to stay with us next month. Сәлем, сен бізге келесі айда келсең қуанышты болар едім дейді. Here is some information about my timetable and my school. Мұнда менің мектеп уақыттарым жайында информациялар бар дейді. School starts at 8:15 and 3. There are 6 lessons every day. Біздің сабақ 8:15-те басталады және бізде күнде 6 сабақ болады дейді. The classes are 45 minutes long. Сабақтар 45 минутқа созылады дейді. All students study English, maths, science, but we can choose other subjects like geography and French.
бұл жерде енді біз сұрақтарға жауап береміз. Why is she writing the mail? Неге ол хат жазды деді. Because to give exchange student some information about her school. Өзінің мектебі жайында айтқысы келді. Екінші, is a mail for formal or informal? The mail is informal. Which paragraph is about after school activities? It's paragraph 3. Яғни қай параграфта ол мектептен кейінгі жаттығулар жайында айтқан дейді. Үшінші параграфта айтқан. Төртінші, which paragraph is about food? Қай параграфта тамақтар жайында айтылған дейді. Төртінші параграфта айтылған. Келесі, how many school subjects does she mention? 5 English, Maths, Science, Geography, and French. Келесі, exercise 2. Exercise 2. Complete the key phrases for giving information. Then look at the model text and check. Яғни мына жерде біз сөз тіркестерін бос орынға жазуымыз керек. Here's some information about деген сөздерді жазамыз. Одан кейін school starts and there are 6 lessons. Осы сөздердің барлығын мынау табличкаға жазып шығамыз оқушылар. Келесі үшінші жаттығу exercise 3. We use like, for example, and such as to give examples. Біз like, for example, such as деген сөздерді мысал айтқан кезде қолданамыз дейді. Find examples of these in the text and complete the sentences with your own ideas. Бос орындарды толықтырамыз оқушылар. Бұл жерде I'm interested in martial arts like judo and karate. Бірінші, she eats a lot of junk food, for example, sandwiches, chips and burgers. Яғни осы сөздің барлығын осы бос орынға жаза қоямыз оқушылар. Келесі төртінші жаттығу, follow the steps in the writing guide. Бұл жерге біз эссе жазуымыз керек, кішігірім. Яғни task деді, student is visiting your school soon, write an email and give some information. Біз бұл жерде бірінші сұрақтарға жауап беру арқылы эссе жасақ болады. When is the person visiting you? Ол адам саған қашан келеді дейді. What time do classes start? Сабақтар қай уақытта басталады дейді. How many classes are there every day? Күнде қанша сабақ болады дейді. How long are the classes? Ол сабақтар қанша уақыт болады дейді. What subjects do all students do? Барлық студенттер не істеді дейді. Which did the subjects can they choose? Олар қандай сабақтарды таңдайды дейді. What extra activities are there after school? Мектептен кейін қандай активитилармен айналысасыңдар дейді. What do you have for lunch on school days? Мектеп күндері сендер түскі асқа не ішесіңдер? Сол жайында жазыңдар дейді. Оқушылар, мен мұнда кішігірім эссе жазып қойдым. Бұны көшіріп алу міндетті емес. Яғни өзгертетін жерлерін өзгертіп жазсаңдар болады. Келесі видеода осы келесі беттер шығатын болады. Яғни 64, 65, 66, 67 беттер түсіндіретін боламын. Видеоны ұнаса достарымызбен бөлісіп қояйық. Онда сау болыңдар оқушылар.